Шымкентте екі көлік соқсып, соның біреу аударылып кетті. Жол көлік оқиғасы Ақсүкен және Майлы Қожа көшелерінің қиылысында болған. Мұнда Volkswagen Charon және BMW автокөліктері соғысып қалады. Куәгерлердің айтуынша, бұл қиылыста BMW көлігінің жүргізушісі Volkswagen көлігіне жол бермеген. Соның салдарынан қатты соққы алған Volkswagen көлігі аударылып кетіп, төрт дөңгелек аспаннан тұрып қалды. Оның жүргізушісіне оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері алғашқы көмек көрсетіп, ауруханаға алып кетті. Ал BMW көлігінің жүргізушісі ауыр жарақат алған жоқ. Екі көлікке едәуір материалды шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтау үстінде. Тағы бір жол апаты Бауыржан Момышұлы даңғылының бойында оңтүстік циркке қарсы бетте орын алды. Мұнда жетінші үлгідегі ВАЗ және Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Ресейлік көлік жүргізушісінің айтуынша, ол бұрылмақ болған екен. Те сзади него начали сигналить, я вот так встал уже. Две полосы, в общем, а эти стояли. Я стал сюда выезжать, автобус мне давай сигналить, проезжай. Я стал выезжать на первой полосе, мне первую полосу вообще не видно, потому что автобус и здесь все закрыто. И получилось столкновение. А вот по этой полосе, вот это она по первой полосе она вылетела. Екі көлікке де аздаған материалдық шығын келді. Абырой болғанда жүргізушілер мен жолаушылар жарақат алған жоқ. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің әрекеті жол жүру ережесін бұзуға себепкер болған анықтап жатыр. Оңтүстікте терминалды бұзып ақша ұрлаған Жамбыл облысының тұрғындары ұсталды. Наурыз айының орта шенінде Сарыағаш аудандық ішкі істер басқармасына 53 жастағы жергілікті тұрғын шағымданып келген. Оның айтуынша, азық түлік дүкенінің есігін бұзып кірген біреулер іштегі терминалдың ақшасы салынған екі темір жәшікті алып кетіпті. Шұғыл іздестіру амалдарын жүргізген жергілікті полицейлер Абай ауылындағы көшелердің бірінен күдікті ВАЗ көлігін тоқтатады. Тексеру кезінде ішінде заңға қайшы заттар бар екенін анықталып, полиция бөліміне алып келіп қойылған. Ішінде ештеңе жоқ, 2 мың теңге ақшам бар. Тағы да тиын бар. А темір монтировка сіздікі ма? Жоқ. Көліктің ішін тінтіген полиция қызметкерлері жарақат салатын тапаншаны оқтарымен бірге қолғап, бетперде және шеге суырғыш темірді тауып алды. Тараз қаласының азаматтары екені анықталды. Және де ол азаматтардың автокөліктерін жаңа сұрастыру жұмыстарын жүргізу кезінде автокөліктерінен тапанша және де қолғап және де басқа да айғақты заттар анықталды. Содан полиция бөліміне жеткізіліп. Анық болғаны күдіктілер Жамбыл облысының тұрғындары. 28 және 29-дағы жігіттер бұрынырақ сотты болған. Қазір осы факт бойынша қылмыссыз қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Кәсіпкерге келген шығынның көлемі 1,5 миллион теңгеден асып кетеді.